2015 жылы шыққан бір The Martian деген ағылшын тілінде, орысша Марсианин деген бір күшті фильм бар. Сонда мынандай бір жағдай баяндалады. Марсқа адамдар ұшып барады. Сосын бір қандай да бір жағдаймен бұлар Марстан кетуге тура келеді, өйткені Марстан үлкен бір дауыл шығып. Сол кезде бір инженер Марста қалып қояды. Сосын қалған ғарышкерлер ұшып кетеді жер шарына. Сөйтіп анан өлді деп ойлайды. Содан қалған құрылғылар Марстағы, жаңа Марста тіршілік бар ма деген сияқты әңгіме ғой. Бұл туралы ғарыштық фильмдер өте көп. Соның ішінде осы қатты ұнады маған. Сөйтіп бұл енді тірі қалу керек, тіршілік ету керек жаңа қалып қалған адам. Сөйтеді де Марста жейтін тамақтарды қарайды. Жаңа жейтін тамақтарды қараса бір аз уақытқа жететін тамақ қалған. Ал енді жер шарынан құтқарушылар келіп, анау сигналмен байланыс жасайды. Бұны құтқарып қайтқанша бір жарты жылдай уақыт керек. Не істеу керек? Жаңағы есептейді. Картоптар қанша болу керек? Бұл тамақ қанша уақытта жетеді деген сияқты. Сөйтіп бәрібір қанша созса да тамақтың жетпейтіндігін, аштықтан өліп кетуі мүмкін. Не істейді? Бұл өзі биолог, жаңағы өсімдіктерді зерттейді. Жаңағы сол Марстан өсіруді ойлайды. Мұны көбейту керек қой, жаңағы картоптан дәнінен. Енді қарасаңыз, Марста ауа жоқ, оттегі жоқ, топырақ жоқ, су жоқ деген сияқты. Өзің жалғыз бір галактиканың үстінде жүрсің. Енді істеу керек. Жер шарында қарасаң, айналаңда тіршілік бар, адамдар бар, дос, таныс, туыс туған, қоғам бар, былайша айтқанда су бар, жер бар, ауа бар. Екі жағдайды салыстырсаңыз енді қиын да, сондай жағдайда өзіңізді қойып көріңіздер. Сол жерден картоптар өндіреді, ол картоптарға көмір қышқыл газ керек, оған көмір қышқыл газын береді, газ да жоқ, өйткені ана өсімдік өсу үшін көміртегі газын қажет қылады. Сөйтеді де соның бәрін жасап, картопты көбейтіп, былайша айтқанда ұзақ өмір сүруге қарай жанталасады. Сөйтіп ақырында бұл құтқарылып жер шарға келеді. Демек қазіргі таңда адамдар ортамызда жүрген Алматы қаласы, әсем қала, Алматы қаласында көбі білім қуып келсе, кейбіреулер жұмыс үшін келеді. Мәселен, ауылда жұмыс жоқ дейді. Енді мен айтам, өз кезінде бізде бір жағы госорган істегенде зарплат жетпейді, кешкі уақытта такси боладымыз, машинамызды әйтіру. Сөйтіп күнделікті тапқанымызды күнде жеп, сондай бір не байып кетпесе кедей болып қалмайсың. Көп адамның тірлігі осындай. Кейбір семьяларға қарасаңыз, жаңағы жанұясын бағып үшін әйел бір басқа жерде жұмыс істесе, күйеуі екі жерде жұмыс істейді, жаңағы таксист болып жұмыс жасайды. Осы Қазақстаннан басқа мемлекеттерде қазір көрші Қырғыздың өзінде таксиге отырайын десең, көшеде машиналар тоқтамайды. SMM такси деген шығып кеткен. Бізде енді такси қызметкерлері бәрі такси ғой адамдардың. Қол жетімді. Бір машина болса бір семьяны асырайды деп. Ол таксилер по-любому мөлшермен 100 мың да 150 мың табу мүмкін айына. Мен де болған, бірақ бұдан байып кетпейсің. Бұл жаңа Джон Рокфеллердің айтатыны бар. Таң атқаннан кеш батқанша жұмыс істесең, сен байымайсың дейді де. Байуға сенің нең жоқ. Мүмкіндік жоқ, өйткені өзіңе даму керексің, өйткені қолың бос емес. Енді Алматыда көп осындай бір тағдырды кешіп жатыр, ол шындық. Бір қала болғаннан кейін үнемі тіршілік тоқтамайды ғой, Алматы оның үстінде түнде ұйықтамайтын қала. Түнде бір көшеде жүріп көріңіздер, бұның бәрі не үшін айтып жатыр. Енді осындай тұрмыс кешкеннен кейін жаңағы квартирадан квартира, бала шаға өсіп жатыр, ақша жетпейді, адамдарға айтады, көз алдында бір өмір қиындап кеткен сияқты, мына қоғам әділетсіз сияқты, ештеңке бір адамға көмектеспейтін сияқты, бір тығырыққа тіреліп қалған сияқты ойлайды да. Мен сонда жаңағы киноларды көруді ұсынамын. Бұл сияқты кинолар көп. Осы Мартиан деген кино, көрсеңіздер, дәл осы адамның тығырыққа әбден тіреліп, өліммен жаңағы ажалмен бетпе бет келген кезде не істеу керек, ми ответ тауып береді жалпы. Сондықтан айтады ғой, комфорт зонадан шығу керек дейді. Енді дұрыс, бір жағы комфорт зонадан шығу үшін істемеген істерге бару керек. Мынандай бір жағдай болады, психологиялық амал. Егер сен өміріңді қорықсаң, үнемі стресспен жүрсең, немесе сіз қандай да бір жаңағы күмәндана берсеңіз, бір көп жағдайда бұлай болады. Бизнес істемеген, кәсіпкер ақша тауып көрмеген, тек қана тұрақты жұмыста істегендер кәсіпке келеді, ақша салады, біраз уақыттан кейін қайтеді, күмәндана бастайды, сауда басталмай жатып жеңіле бастайды,
неше түрлі ой мазалайды, ақшасын ойлайды, минусқа кетіп қалам ба деген сияқты. Сонда көп өз-өзін жеп қояды да, бұл негізі артық ойлар. Сол кезде мынандай психология бар. Сіз, егер осын жасысаңыз, сізге бәрібір бұқпалашын айтам. Бұл комфорт зонадан шығудың бірден бір негізін мықты психологиялық әдісі. Сіз өзіңіздің күйіңізді елестетіңіз, жаман күйіңізді. Мәселен, ақшаң жоқ, дүниең жоқ, далада қалдың, семьяң быт-жыт, қарызсың, ел қоғам былайшықта сені мұсыр ретінде итеріп тастады. Сондай кезде өзің қалай жұмыс өзіңді елестетесің, сосын екінші жағы позитивті, мынау негативті, позитивті енді ойлайсың. Менде машина бар, үй бар, көлік бар, шетелге шығу үшін кәсібім бар, командам бар, бизнесім бар. Әді өркендеп жатсың да дамып жатсың, кеңейіп жатсың. Сонда бір өзіңнің бір керемет қоғамға үлес қосып жатқаныңды бір елестет. Сосын қайтадан бір сәтке жаңағы жаман күйіңді елестет. Бір болмыш болып жүрсің, қайыр тілеп жүрсің, үстің жуылмаған кір-кір тырнақтарың өсіп кеткен сондай. Сөйтесің да қайтадан жаңағы қабыратына жақсы позитив, негатив позитив. Осыны егер сіз ерінбей 200 рет істейтін болсаңыз, жалпы өмір сүрудің әлдеқайда жеңіл екенін, мына қоғамда ақшаны күреп табуға болатындығын мен сіздерге кепілдік беремін. Жалпы біз өзімізді стреске тығамыз көп жағдайда. Көп жағдайда адамдардың кейде өзі құлазиды, өмірде жол таппай, бір идея келпей, тығырыққа тірелген кезіміз болады бәрімізде. Сол кезде айтам, не кітап оқы, кітап оқудан жалықсаң, қысқа мотивациялық көптен YouTube-та көп қой нелер, видеолар, ой саласың, соларды қарау керек. Кеше бір киномен танысып қалдым, осы 2019 жылы шыққан жаңа фильм екен, Оскар сыйлығын жеңіп алған, жалпы аты Капернаум. Капернаум деген кино, бұнда баяндалады бір жас кішкене бала бас кейіпкерде. Мынау қазір Сирияда болсын, осы көптеген мемлекеттерде соғыс болып, жаңағы адамдар осы соғыстың салдарын қарапайым халық тартып жатыр ғой, солар қайтеді басқа мемлекетке, Еуропаға ағылып. Не документ жоқ, ештеңке жоқ, сөйтіп жалданып, адам документ болмағаннан кейін сенің құның жоқ былайшқанда, өлдің не, өлмедің, тірің не, бәрібір. Сонда күйде бір бала өседі, бұл бала қайтеді жаңағы үй сыйдырмай, шешелері былайшқанда оңай жолды көздейді. Бұл баланың семьясында әкесі мен шешесі бар, енді өзі әпекесі, сіңлісі, інісі болып бір 5-6 бала өмір сүреді. Енді жаңа қарпылап төлей алмайды, сөйтетті шешелері, әкелері оңай жолмен ана баланың 11 жас бала, әпекесі 12 ма 13 жас күйеуге беріп жүреді. Соған қарсылық танытады, сөйтіп қарсылық танытамды үйден безеді, содан басқа жаққа бар, ол да бір жұмыс істейді, жұмыс таппайды, сөйтіп жүріп бір тағы да бір негір әйелмен танысады, ол да документсіз, сөйтіп айтып документсіз жұмыс істеп жүрген, бірақ оның бір баласы бар екен. Баласы бірге келмеген. Сөйтіп ана әйел бұны тамақ беріп, қарын ашқан үйіне асырайды, сөйтіп баласын қаратады да өз жұмысқа шығады. Сөйтіп жұмысқа шығып жүргенде күндердің күнінде бұл әйелді милиция ұстап кетеді. Сөйтеді да бұл түрмеге тоғытып жүреді. Ана бала, бір жастағы бала, 12 жастағы жаңа баланың қолында қалып қалады. Сөйтеді да осындай бір қиын қыстау кезде сіз ойлаңыз, не оның табыс көзі жоқ, не жұмыс істеп ақша тауып отқан жоқ, жейтін нәрсе жоқ, бала жылап жатыр, емі керек. Соның барлығын елге сатпай, жаңағы адамның рызықсы деген дүние бар екенін сендім. Қайтеді сол бір қиыншылықтардың барлығын бағындырады. Ақырында жаңағы бала шешесін табады. Керемет кино көрсеңіздер болады. Жалпы айтпақшым, кез келген басыңызға қиыншылық түссе тек қана сабырлық. Енді айтуға оңай, дей тұрғанмен мына бір нәрсені есте шығармау керек. Кез келген жақсы және жаман шешім де сізге кездеседі. Екі түрлі шешім. Екеуінде де бақыт бар екен. Соны тосу керек. Менің бүгінгі айтарым осы.